Жалақас, бар өзінің балаларын қамтамасыз ету, барлығы қиын емес, қазір қиын, поэтому зарплата жалақы жағы қиын. Ақшалай жинағы бар отандастарымыздың қатары азайған, есесіне елімізде несие алушылар көбейген. Каникул күндері ұзартылды. Мектеп оқушыларының күзгі демалысы ұзарғанмен, уақыты өзгерген жоқ. Ақтөбе облысы бойынша, 9 айдың қорытындысы бойынша, 11 айыттығы жұқпасы анықталды. Қауіпті дерт өршіп барады. Соңғы бір айда ғана облыста 11 адам айыттығы жұқтырып алған. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Елімізде ақшалай жинағы бар азаматтар қатары азайған, бұл туралы бүгін үкімет отырысында Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеді. Сондай ақ жыл басынан бері несие алған қазақстандықтар қатары артқан. Ақтөбеліктердің басым бөлігі несиеге тәуелділік жалақының аздығынан деп есептейді. Ұлттық банк жүргізген сауалнама бойынша жинағы бар азаматтар қатары 42 айында 16% төмендеген. Есесіне халық несиесі 7 триллион теңгені құрап отыр. Қала тұрғындарының пікірінше жалақы жетпегендіктен кредит алушылар қатары көбейген. Қазір жұмыс істеп жүргендер де несие алуға мәжбүр. Жалақы аз. Бар өзінің балаларын қамтамасыз ету, барлығы қиын емес, қазір қиын, поэтому зарплата жалақы жағы қиын. Халқыны керек болғасын алады. Не, мысалы, үйірімін тайға алады, сонда бір керек заттына алады. Кредиті, я кредитсіз адамын қазір өмір бар ма? Кредиті шаруа бітпейді. Сол? Жоқ, бар бір екі кредитім бар. Ақша жетпейді, кредит алады. Потому что зарплаты низкие. Даже люди, кто работают. Несие алудың негізгі себебі жалақы аз. Тіпті тұрақты жұмысы барлардың көбісі несие алып күн көріп отыр. Тұрғындар ірі сауда жасау үшін ғана емес, дәрі-дәрмек пен тағамдарды несиеге алатын жасырмады. Отбасында бәрі жұмыс істеп табыс тапса да, кредиттің көмегіне жүгінетіндер аз емес. Айта кетейік, жыл басынан бері несие алушылар қатары, оның ішінде тұтынушылар пайызы 0,16%-ға азайса, есесіне ипотекалық несие 14,16%-ға артқан. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Тамыз айында елімізде азық-түлік бағасы аса көтерілмеген. Өткен айларда тұрмыстық техника, шаруашылық құралдарына да баға тұрақты болған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеді. 42 айында шаруашылық тауарларына жылдық өсім 10,18%-ден 10,19%-ға артқан. Жарық үшін төлем мен ақылы білім беру қызметінде өсім байқалмайды. Ұлттық банк сауалнаманы үй шаруасындағы әйелдер арасында жүргізген. Кересінше ақтөбеліктер азық-түлік бағасы ай сайын шарықтап жатқанын алға тартады. Жұртшылық әсіресе 42 айында ет бағасы көтерілді деп отыр. Қымбаттан ол пенсионерлерге. Неше теңгеден алып жүрсіздер? Нан жейміз алды, анан аламыз. Қымбат қой енді бәрі қазір. Қымбатқа өсіп жатырған. Бірақ мен продукт алмаймын, кеңшегім бар. Азық-түлік бағасы өсе бере ме? Жақсы жағдай емес қой. Күзгі каникул 10 күн болып ұзартылды. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі мектеп оқушыларының 1-90-нан кейінгі каникулы қашан басталатынын мәлім етті. Белгілі болғандай каникул уақыты өзгерген жоқ. Білім және ғылым министрлігінің мәліметі бойынша мектептерде демалыс 5 қарашада басталады. Каникул мерзімі 10 күнді құрайды. Оқушылар 5-14 қараша аралығында демалады. Қала тұрғындарының басым бөлігі балалардың каникул кезін ұзартпаған дұрыс деп есептейді. Айтуларынша қазір бастауыш сыныптың оқу бағдарламасы қиын. Ойын баласы демалыс кезінде оқығандарын ұмытып қалуы мүмкін. Алайда каникулдың ұзарғанын құптағандар да бар. Негізі, нет, 1-ші кластан 4-ші класқа дейінгі ұзартпаған жөн сияқты негізі. Өйткені бірінші класқа өте қиын болады. Алып кету, сабақты алып кету, оның үстіне программа қазір қиын. Даже біз өзіміз программаны шаққа түсінеміз. Я дома то, чтобы они учились. Мен балалардың көбірек оқығанын қалаймын. Каникул ұзарса, балалар сабақты ұмытып қалуы мүмкін. Оқыған дұрыс қой, негізі қазір онлайн сабақ болып отыр тем более. Лучше оқығандар дұрыс. Демалған жақсы сияқты ғой, онлайн үйде оқыса. Пока енді бәрі өршіп тұр, белгісіз ауру болды ғой, негізі бар жоғын білмейміз, но симптомдары бар, балаларды қорғаған жақсы сияқты.
2020-2021 оқу жылына бекітілген каникул күндері 1-11-12 сыныптарда күзде 10 күн, қыста 11 күн, көктемде 12 күн. Ал Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Алексей Цой 2-90-дағы оқыту жүйесі елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты болатын атап өтті. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Өткен айда 11 ақтөбелік АИТВ жұқтырған облыста эпидемиологиялық жағдай ушығып тұр деп дәрігерлер дабыл қағуда. ВИЧ инфекциясына шалдыққандардың дені қатерлі жұқпаны жыныстық жолмен қабылдап алған. ВИЧ-ті адамдардың 80% мүше қапсы жыныстық қарым-қатынасқа түсу кезінде жұқтырып алады. Қауіптің алдын алу үшін дәрігерлер қарапайым сақтану ережелерін ескеруді ұсынады. Соңғы 42 айында ғана облыс аумағында 11 адам ВИЧ инфекциясын жұқтырған. Олардың 5-еуі әйел, 6-ауы ер адам. 9 адам жыныстық қатынас арқылы қауіпті вирус жұқтырса, олардың 2-еуі парентералдық жолмен дертті болыпты. Ақтөбе облысы бойынша 9 айдың қорытындысы бойынша 11 АИТВ жұқпасы анықталды. Оның 9-ы жыныстық қатынас арқылы, 2-і қан арқылы жұққан. АИТВ жұқпасына кез келген адам тегін сараптамадан өтіп, дәрігерлерге қаралып, денсаулығын тексертіп отыруға болады. Ол үшін өзінің тұрақты мекен жайы бойынша тіркелген емханаға барып, жолдама алу керек. Сондай-ақ, ЖИТС орталығындағы достық кабинетінде анонимдік жолмен тест тапсыру арқылы да анықтауға мүмкіндік бар. Ол жерде дәрігерлік қызмет түрлері тегін. Егер адам өзінің айтывы мәртебесін білсе, ол біздің жетіс орталығына келіп, дәрігер инфекционистерден есепке тұрып, ем алуына болады. Ем тегін жүргізіледі. Айтывы жұқтырғандардың барлығына да антиретровирустық ем тағайындалады тегін түрде. Және оның денсаулығына, аллергиялық анамнезіне байланысты біз схеманы қарап, таңдап, үлесетін дәрі-дәрмектерді тағайындаймыз. Жыл басынан бері өңірде ВИЧ инфекциясын жұқтырған 41 адам тіркеуге алынған. АИТВ жұқтырғандардың жас ерекшелігі 19 жас пен 60 жас аралығында. Қауіпті инфекция үш түрлі жолмен таралады. Олар жыныстық жолмен, қан арқылы және босану кезінде анадан балаға беріледі. Раушан Сисенбаева, Алексей Уразов, Тәулік. Оңтүстік Кореяда Қазақстанның екі азаматы қаза тапты. Бұл ақпаратты Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров растады деп хабарлайды Қазақпарат. Оқиға кеше болған. Корея полициясының елшілерімізге берген алдын ала ақпаратына сәйкес, олар жұмыс орнында қауіпсіздік ережелерін сақтамай алған жарақаттарынан көз жұмған. Дерек бойынша тергеу жұмыстары басталды. Отандастарымыз Кореяда заңсыз жүрген атап өту қажет, деді Смадияров. Ресми өкілдің атап өтуінше, марқұмдардың туыстарымен байланыс орнатылған. Елшіліктің консулдық бөлімі барлық қажетті құжаттарды рәсімдеп, азаматтарымыздың мүрделерін елге жеткізу бойынша тиісті шараларды қабылдауда. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Кеше Қазақстанда 70 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Бір күнде 162 адам жазылды. Денсаулық сақтау министрлігінің бүгін таңда таратқан хабарламасындағы ақпарат бойынша солтүстік Қазақстан облысында 12, шығыс Қазақстан облысында 11, Алматы қаласында 9 науқас тіркелген. Ақтөбе, Түркістан, Қызылорда, Алматы облыстарында өткен тәулікте бірде бір адамнан коронавирус инфекциясы анықталмады. Елде барлығы 108901 адамның коронавирус инфекциясын жұқтырғаны ковид тестімен расталған. Оның 104000-нан астамы жазылған, 1768 адам қайтыс болды. Ал пневмония өткен тәулікте 4 адамда расталды деп хабарлайды Тенгриньюс. Науқастар арасында кеше 2 өлім жағдайы тіркелді, 10 адам емделіп шықты. 1 тамыздан барлығы ауырғандар 34913 адам, 370 өлім жағдайы тіркелді, ал жазылып шыққандардың саны 27709-ға жетті, делінген хабарламада. Атырау облысында кеше түнгі 12-ден бастап COVID-19-дың эпидемиологиялық ахуалы тұрақтағанға дейін шектеу шаралары ұзартылды. Аймақтың бас санитар дәрігерінің қаулысы шықты деп хабарлайды Тенгриньюс. Қоғамдық тамақтану орындарының, мейрамханалар мен кафелердің, сондай-ақ ірі супермаркеттердің жұмыс уақыты кешкі 10-ға дейін қысқарды. Жабық азық-түлік және азық-түлік емес базарлардың жалпы жұмыс жасау уақыты кешкі 5-ке дейін шектелді. Жаттығу залдары, фитнес орталықтар, спорт секцияларының, спорттық сауықтыру орталықтарының қызметі тоқтады. Дүние жүзінде коронавирусты қайта жұқтырып, аурудан қайтыс болған алғашқы жағдай тіркелді деп хабарлайды BNO News басылымы. Зерттеушілер Нидерландта кеше 2 жастағы әйелдің COVID-19-ды қайта жұқтырып, аурудан қайтыс болғанын мәлімдеді. Биыл дүние жүзі бойынша қайта жұқтырып, қайтыс болған алғашқы жағдай деп жазады басылым. Науқас 89 жаста болған, ол қатерлі ісіктен емделіп жүрген.
Беларусь билігі қажет болған жағдайда наразылық акциялар кезінде арнайы техникалар мен қару қолданатындарын мәлімдеді. Жексенбіде реуліге қатысқан 700-ден астам адам ұсталған, ал кеше күндіз Минск көшелеріне зейнеткерлер шықты. Олардың акциясы әжелер халықпен бірге деп аталды. Минсктің жоғары шенділеріне санкция салған Брюссель ереуілшілерге қарсы зорлық-зомбылық тоқтатылмаса, шектеу шараларын Лукашенконың өзіне қолданатындығын ескертті. Беларусь ішкі істер министрлігі болса, наразылық акцияларын радикалдар ұйымдастырып отыр. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін қажет болса, арнайы техникалар мен қару қолданылады деп мәлімдеді. Лукашенконың отставкасын талап етушілер акциясы 2 ай бойы жалғасып жатыр. Сайлау алдындағы жарыс қызған сәтте Пхеньян Вашингтонға мазақ ашыратын белгі жіберді. Солтүстік Кореяда әскери парад өтіп, онда құрлықаралық ауыр баллистикалық зымыран көрсетілді. Және алыс қашықтықтағы нысандарды жою дағдыларымызды дамыта береміз деген мәлімдеме жасалды. Россия 24 хабарлағандай, осылайша Корея Халықтық Демократиялық Республикасының басшысы Ким Чен Ын Дональд Трампқа, егер ол қайта президент болып сайланса, Пхеньянмен келіссөздерге оралуына тура келеді дегенді жеткізді. Ал егер Джо Байден ақш президенті болса, бірінші ретте шешуі тиіс маңызды шаруалардың арасына Солтүстік Корея мәселесін қосып қою керек деген белгі. Алматыдағы ауруханалардың бірінде онкологиясы бар балалар С гепатитін жоқтырған деп хабарлайды Тенгриньюс. Ата-аналардың ойынша инфекцияны балалар қала ауруханаларының бірінде жоқтырған. Педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығында бірден бірнеше жоқтыру дерегі тіркелген. Сол жерде балалар онкологиядан емделеді. Орталықтағылардың айтуынша, балалар педиатрия орталығына келмей тұрып гепатит жоқтырған. Себебі медициналық орталыққа жатқызылар алдында науқастар міндетті түрде вирустарған анализ тапсырады. Мұнда қазір С гепатитін жоқтырған 11 бала емделеді. Ғылыми орталықта және балалар емделген басқа да медициналық мекемелерді тексеру жүргізіледі. Мұнайгаз секторындағы өндіру көлемінің төмендеуіне байланысты Қызылорда, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында әлеуметтік-экономикалық даму өсімі төмен. Бұл туралы премьер-министр Асқар Мамин мәлімдеді деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Үкімет басшысы 9 айдың қорытындысы бойынша экономиканың негізгі салаларында өсудің оң серпіні сақталғанын атап өтті. Өңдеу өнеркәсібі, құрылыс, ауыл шаруашылығы, тау-кен қызметтер саласында өсім бар. Жыл басынан бері Ақмола, Алматы, Жамбыл, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары мен Шымкент қаласы 5 негізгі көрсеткіш бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың өсуін қамтамасыз етті. Ақтөбе, Қарағанды, Маңғыстау, Түркістан, Шығыс Қазақстан облыстары және Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларында 4 көрсеткіш бойынша оң серпін байқалады. Барлық өңір президент қойған міндеттерді тиімді іске асыру үшін жұмысты жандандыру керек. Жыл соңына дейін бюджеттің кіріс бөлігіне қатысты жоспарды 100% орындау тапсырылды. Сонымен қатар орталық және жергілікті атқарушы органдардың басшылары жыл соңына дейін бюджет қаржысын тиімді игеруді қамтамасыз етуі тиіс, деді премьер-министр. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Облыста 14 жыл ішінде жексенбілік мектептерде 4000 адам ғана қазақ тілін үйреніп шыққан. Оқы және өзгеге ұсын, Қазпоштада әдеби кітаптар қоры пайда болды. Бізбен бірге әдемі әрі сенімді салыңыз. Хромтау кірпіш зауыты, қуысты, дара және қалыңдаған әр түрлі маркадағы тегіз және сүреті бар керамикалық қаптама кірпіш өндіруді және сатуды жүзеге асырады. ГОСТ бойынша мінсіз сапа 530-2012, 148 жыл кепілдік, жеткізу және жүкті түсіру. Әр қашан қоймада қолда бар. Кірпіш керек пе? Ең жақсысы қасыңызда. Хромтау кірпіш зауыты. Телефон 8701-933-4033. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйрерлі тәтілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында. Расширьте возможности вашей рекламы. Новая услуга – реклама с QR-кодом. Это возможность перехода в один клик на ваш сайт или страничку в Instagram при просмотре ролика на Рика ТВ или баннера в газете «Эврика».
Все, что нужно, навести смартфон. Смотри, сканируй, заходи. Рекламная служба медиагруппы Рика. Звоните 220-250-222-300. Жергілікті жаңалықтар. Өңірде тұрып жатқан өзге ұлт өкілдері қазақ тілін үйренуге құлықсыз. 2006 жылдан бері облыстық тілдерді дамыту басқармасының мұрындық болуымен этномәдени бірлестіктер жанындағы жексенбілік мектептерде 4000 адам ғана қазақ тілін үйреніп шыққан. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында облыстық тілдерді дамыту басқармасының басшысы Гүлайым Төлебаева мәлімдеді. Қазіргі таңда өз бетімен тіл үйренемін деушілерге www.tilaktobe.kz сайтында қашықтан оқыту жүйесі жұмыс жасап тұр. Биылдыққа аталмыш сайт көмегімен мыңнан аса мемлекеттік қызметкер қазақ тілінен онлайн дәріс алған мемлекеттік тілді тегін оқығысы келетін азаматтарға сайтта оқыту жүйесінің толыққанды сабақтары орналастырылған. www.tilaktobe.kz сайты ұялы телефонда әлеуметтік желі түрлі қосымшалар арқылы да ашыла береді. Бүгінгі таңда тілдік курстар өзінің тиімділіктерін толыққанды мойындатты. 9 айдың ішінде қазір біз 1700 адамды қазақ тіліне мемлекеттік тілге және 250 адамды ағылшын тіліне үйретті. Орыс тіліне әзірше бүгінгі таңда сұраныс жоқ. 16 наурызда мына локдаун режимі, карантин режимі жарияланғаннан кейін толыққанды оқыту курстарының барлығы онлайн жүйеге ауысты. Облыстық тілдерді дамыту басқармасының орындық болуымен ағымдағы жылы аномастика саласында оң өзгерістер орын алды. 128 атаусыз көшеге өңірге еңбегі сіңірген тұлғалардың есімдері берілген. Идеологиялық тұрғыда атауы ескірген, 4 көшенің атауы өзгертілген. Енді мына курсқа қатысушылардың оқыту сапасына қанағаттану деңгейі. Бұл егер де 2009-да 91% қанағаттанатын болса, қазіргі таңда қанағаттанатындардың деңгейі 98%-ға жетті, ал қанағаттанбайтындардың деңгейі 9%-дан керісінше 2%-ға дейін төмендеді. Іс қағаздарын қазақшаландыру 78%-ға жеткен. Бұл мемлекеттік мекемелерде жүзеге асып отыр. Себебі басқарма қызметкерлері жекеменшік нысандарға негізсіз тексеру жүргізе алмайды. Тіпті аудармасынан қателік кетіп, көзге көрініп тұрған жарнама бағандарын өзгертуге қауқарсыз. Бірақ тұрғындар тарапынан қате жарнамаларға қатысты арыз түссе, құзырлы мекемелерге тексеру жүргізіледі. Дегенмен ақтөбеліктер тарапынан мұндай ұсыныстар көптен түспейтін көрінеді. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Оқы және өзгеге ұсын марафоны аясында Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы тұрғындарды кітап оқуға шақырады. Аталмыш марафон 2011 жылдан бері жалғасын тауып келеді. Бүгін кітапхана қызметкерлері Қазпошта мекемесіне 300-дей кітап табыстады. Қазпоштаға шаруасымен келген адам сөрелердегі әдебиеттерді алып оқуына болады. Қаламызда Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы кезекті оқы және өзгеге ұсын атты марафонын бастап кетті. Марафон мақсаты қала тұрғындарының арасында қазақ көркем әдебиетін және орыс классиктері шығармаларын насихаттау, дейді кітапхана қызметкерлері. Осыған орай бүгін Қазпошта мекемесінде 300-дей кітап табысталды. Бұл әдебиеттер кітапхана есебінде тіркелмеген, барлығы да зейнеткерлерден немесе басқа жаққа қоныс аударғалы жатқан адамдардан қабылданған. Әдебиеттер арасынан Әбіш Кекілбай, Олжас Сүлейменов, Шыңғыс Айтматов секілді әйгілі ақын жазушылардың қолға түспейтін еңбектерін, тіпті Мұхтар Әуезовтің Абай жолы эпопеясында кездестіруге болады. Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасының ұйымдастыруымен оқы және өзгеге ұсын атты кітап марафоны Қазпошта акционерлік қоғамына келіп жетті. Бұл кітап марафонының тарихына үңілетін болсақ, 2011 жылдың 23 сәуірінен бастап жүзеге асып келе жатыр. Кітапхана ұжымы марафонда Юрта парк ойын сауық орталығы, есту қабілеті бұзылған балалар мектеп интернаты, КА-168-ді 3 түзету мекемесі мен мектептерде кезекпен өткізіледі. Ең ұтымдысы, бұл акция кезінде қолға түсірген кітапты кітапханаға қайта тапсырмауға да болады. Оқып тауысқан соң өзгеге оқуға беру бұл марафонда өміршең етеді. Бұл кітаптарды біз арнайы осы Қазпошта акционерлік қоғамында арнайы бұрыш бар екен, сол бұрышқа табыстаймыз. Яғни
адамдар үйіне алып оқып, кейін орына басқа кітаптар әкеліп берсе де болады, мүлдем әкелмей сол кітапты өзіне оқуға қалдырса да болады. Қазпошта қызметкерлері әдебиеттерді қабылдап, кітапханашыларға алғысын білдірді. Бұдан былай поштаға шаруасымен келіп, кезек күтіп қалған жағдайда ақтөбеліктер уақыттарын бос өткізбей көркем әдебиет туындыларымен таныса алады. Таңшолпан Зайнуллина, Алексей Оразов, Тәулік. Биыл Алия Молдағұлованың 95 жылдығына орай кәсіпқой суретшілер мен қолөнер шеберлері арасында байқау өтті. Наурыз 42 айлары аралығында республика көлемінде өткен байқауды Алия Молдағұлованың облыстық мемориалды музейі ұйымдастырды. Бүгін мұражайда байқау қорытындысы жарияланып, жүлдегерлерге дипломдар мен сертификаттар табысталды. Биыл батыстан шыққан батыр қыз Алия Молдағұловаға 95 жыл. Қахарман атындағы музей ұжымы осыған орай республика бойынша кәсіпқой суретшілер мен қолөнер шеберлері арасында наурыз 42 айлары аралығында Алия қахармандық дастаны атты байқау өткізген болатын. Бүгін республикалық байқаудың нәтижесі белгілі болды. Неге бүгін осы суретшілер мен қолөнер шеберлерінің арасында жарияланған республикалық байқаудың қорытындысын шығарып отырмыз. Біздің бұл байқауымыз негізінен 9 мамырға қарсы нәтижесі шығады деп күткенбіз. Мынау енді елдегі жағдайға байланысты біздер кішкене уақытын созып, неке қазір қорытындысын шығарып жатырмыз. Осы республикалық суретшілер мен қолөнер шеберлерінің байқауына Маңғыстау, Атырау, Алматы, Қарағанды, Ақтөбе облыстарынан 19 қатысушымыз тіркелді. Яғни олардың тарапына 23 жұмыс келіп түсті. Байқау қатысушылары өз туындыларында батыр қыздың бойындағы қайсарлықты насихаттаса, енді бірі 17 жастағы нәзік Алияны бейнелеген. Қолөнершілер батыр қыздың бейнесін кестелеп тіксе, қылқалам шеберлері картиналарында кескіндеме, графика және майлы бояу бағыттарын пайдаланған. Байқауға қатысушы ақтөбелік Гүлден Жайлыханова өз туындысын 20 күнде салып шыққан. 15 жылдық тәжірибесі бар суретші бүгінде сурет салудан мектепте үйірме жұмыстарын жүргізеді. Алия Молдағұлованың 95 жылдығына орай мерейтойына арналған сайысқа бейжай қарап тұра алмадым. Өзімнің де шығармашылығымды қосып, үлесімді қосқым келді. Бұл былай бір не қарағанмен қарапайым болып көрінгенмен, суретті жазып бастаған кезде аса күрделілігі көріне бастайды. Жалпы батыр қыздың мінез құлқын берген кезде маған көптеген жаңа еңбектену қажет болды. Сонымен қатар мен суретті салған кезде өзім бір жаңағы салқын түсте айтады ғой, сондайға көп мән бердім. Шара соңында барлық қатысушыларға дипломдар мен сертификаттар табыс етілді. Бас жүлде қолөнер шебері Азамат Қошетеровке бұйырды. Қазақтың ұлттық құндылықтары мен батыр қыздың бейнесі ұштастырылған туындысы басқа жұмыстардан дараланып тұрды. Жеңімпаз 250 мың теңге сыйақы алды. Таңшолпан Зайнуллина, Алексей Оразов, Тәулік.